Бұл Алматы қаласындағы тарихи мешіттердің бірі. Бұрында мектептің бағы болатын. Жанымызда мына ескі мектеп, бұл мектептің бағы болатын. Бұл ұлттар мен ұлыстардың басын қосқан құлшылық орны. Тоған дейміз, Шамалғанға жүреміз. Сіздерде бір үйін сатып алған, мешіт сонда болған. Қысы жазы тоқтамайтын сауат ашу дәрістері. Алғаш өзім үйренген сүрем ол Фатиха сүресі болатын. Бұл дін үшін тер төгіп жүрген қызметкерлердің мекені. Бес уақыт намазға келетін жастары өте көп. Бұл қазыналы қарты, ақылгөй ақсақалы бар ғибадат орны. Денің саулығына, бастың амандығына тәубешілік етуге тиісіміз, міндеттіміз ғой. Мешіт Алланың жердегі үйі және мұсылмандар мінәжат ететін қасиетті орын. Мешіт тұрғызу көп адамдарға бұйыра бермейді. Мешітке қызмет ету жайында қасиетті Құранда, шындығында Алланың мешіттерін Аллаға және ақырет күніне сенген, намазды толық өтеген, зекет берген, тек қана Алладан қорқан адамдар ғана көркейтеді деп айтылған. Осындай құлшылық орнының бірі Орынбет мешіті. Мешіт мекені. Орынбет мешіті Алматы облысы, Қарасай ауданы, Жандосов ауылдық округінде орналасқан. 9 жолдың торабында, яғни Алматы жоғарғы трассасының 38-ші шақырымында тұр. Ауылдың дәл ортасынан көрінетін мешіт Темірбеков және Ардагер көшелерінің қиылысынан орын тепкен. Күре жолдың бойынан тұрғызылғандықтан оған келіп кету де аса қиындық туғызбайды. Қала мен екі ортаға қатынайтын 9-ші және 335-ші бағыттағы автобустар мешіттің дәл түбінен өтеді. Мешітіміздің орналасқан мекені осы Жандосов ауылының өте бір керемет жерінде орналасқан деп айтсақ та болады. Қасымызда міне өздеріңіз көріп тұрғанда әкімшілік бар. Мешітіміздің көлеміне келетін болсақ өте кең мешітіміз. Аллаға шүкір. Келген адам қызығатындай деңгейде. Ауласында міне өте жаңағыдай жеміс талдары көп. Алма, алмұрт деген секілді. Ол бұрыннан осы мешіт салынғалы егілген. Мына шыршаны көріп тұрсыздар. Осы шыршаны айтсақ болады. Біраз болды. Осы мешіт салынғалы мына шыршалар. Одан кейінгі мына жаңадан отырғызған шыршалар бар. Мешіт тарихы. Ора Жандосов атауы берілгенге дейін ауыл Барашилов деп аталған. Ол заманда бұл ауылда мешіт болмапты. Ауыл ақсақалдары көршілес Шамалған елді мекеніне барып құлшылықтарын өтейтін. Көнегөз қариялардың айтуынша шамамен 25 жылдай уақыт бұрын Тәжікстаннан бір имам келген. Сол жылдары шағын жамағатқа арналып екі бөлмелі намазхана тұрғызылыпты. Ауыл тұрғындары шамамен 10 жылдай уақыт бойы осы көне ғимаратта құлшылықтарын өтеген. Совет кезінен көбілікті түркі бар, болғары бар. Кешендері бар, көбілікті адамдарымыз осы жерде. Бәріміз осы бір мешітте намаз оқимыз, бірге тұрамыз, тату-татты өмір сүреді, бір-бірімен тату. Негізінде бұл жерде көне мешіт деген бар, және жаңа мешіт деп аталады. Және көне мешітіміз мына мешіт. Негізінде 20 жыл алдын осыны мешіт қып салған болатын осы ауылдың азаматтары. Кейін бұл мешіттің құбыласы дұрыс болмаған себепті өзіңіз көріп тұрғандай өздеріңіз мына мешітті салды. Бұғанда біраз жылдың көлемі болып қалды. Қазір осы мешітіміз, осының ішінде ауыл жастары, ақсақалдары ғибадат қылады, сабақ дәрістер өтеміз осы мешітте. Мешіт орналасқан жер көне мектептің бағы болған. Ауылда жаңа мектеп соғылғаннан кейін көне мектептің ғимараты әкімшілікке беріліп, ал оның оң жақ тұсындағы жер теліміне мешіт тұрғызылған. Тәжікстаннан келген имам кісі сол кісі мешіт ашты. Мешіт болғанда міне өздері көріп тұрсыңдар. Екі ақ көмбет сол жерде намаз оқып жүрді, жұма намаз сол жақта болатын болды. 10 жылдай сол жақта мешітте намаз оқыды жамағаттар. Кейін ауылдың азаматшасы Әлия Ратаевна деген осы үлкен мешітті салып берді. Алла разы болсын. Осы мешітте тұрып, осы жерде намаз оқып жатырмыз. Имамымыз тастанып Мұрат деген болды. 13 жыл осы жерде қызмет атқарды. Онымен бірге мен де осы жерде бағбан болып, гүліне қарап, бағына қарап осы жерде мен де 13 жылда істедім.
Кейін міне осы жақында мына ауру салдарынан пенсияға шыққаннан кеттім. Оған дейін молда болған жоқ. Содан кейін ана Нұрымбай шал мына мешітін ана алия жасағаннан кейін ана кішкентайын. Содан ел жиналатын болды. Оған дейміз Шамалғанға жүреміз. Сол жерде бір үйін сатып алған, мешіт сонда болған. Серік деген жігіт. Содан кейін мынаны жасағаннан кейін мынаны жасады. Мешіт келбеті. Орынбет мешіті шағын етіп жасалған. Оның өзіндік себебі де бар. Мешіттің сыйымдылығы ауыл тұрғындарына шақтап тұрғызылған. Оның есесіне ауласы кең, ауасы таза. Бір ерекшелігі Орынбет мешітінде көкті тірейтін мұнара тұрғызылмаған. Оның да себебі бар. Мешіт биік жерде тұрғандықтан және ауылдың ортасында орналасқандықтан бұл құрылысқа биік мұнараның қажеті жоқ еді. Азан үнін шартарапқа тарататын дыбыс ұлғайтқыштары мешіттің күмбезіне айналдыра ілінген. Енді мешітке келеміз, мешітіміз жақсы, жылы, Құдайға шүкір, жаңағы құлшылық жасап жатырмыз қолдан келгенше. Көп жиналатын енді сол осы мешіт толғанша жиналады. Жалпы халық бұрынғыда емес, жас та кәрі де бұрылды ғой имандылық жолына. Бұл енді басқадай болды, уақыт басқадай болды, формация басқа болды. Социализм дедік, коммунизм дедік өзімізше, қолымыз жетпесе де коммунизмге. Но бірақ қазір Құдайға шүкір елбасының жаңа басшылығымен, керемет басшылығымен осы имандылыққа бұрылдық қой. Әр жерге мешіт салдырып берді, салдырып жатыр. Солай ғой, имандылыққа бұрылдық, сол елбасы оны құптады, жақсы бағыттады. Әне Құран кітаптар шығартып жатырмыз. Көн. Ол да халыққа берген сый ғой. Мен осылай ойлаймын мен енді. Ел келіп жүр, ел толып жүр. Ана Мұрат барда Мұрат айтқан мынадан ары жағынан жалғаймыз. Айтпесе ел сыймай кетті деп. Айт намаздарда сыртқа кілем төсеп, сол мына терезенің ары жағынан сырттан оқиды. Мынаған сыймаған. Қыста жылы болғаны сол бұрынғы пеш қойып еді, ол мыналарын тартмады. Мынаны асты жылы, астын жылытты. Сонсын кейін биыл мынаны да қосты. Басқа пеш алып қойған. Жылы, ел толғаннан кейін одан да арыстып кетеді. Мешіт сәулеті. Мешіттің ішкі сәулеті өте қарапайым көрінгенмен, көп деген ерекшеліктерін байқауға болады. Ең алдымен көзге түсетіні қабырғалардың барлығына бір сызықтың бойымен жапсырылған аят хадис парақшалары. Мешіттің төбесіне келер болсақ, ол негізгі 4 діңгекке бекітілген. Жылу жүйесі еденнің астына төселген және қосымша жылу беру үшін темір батареялар да қолданылған. Сондай-ақ мінбер мен михраб бір-бірімен қатар орналасқан. Бұл да әр мешіттен кездесе бермейтін ерекшеліктерден саналады. Бұл ауылда өзі көп ұлтты ауыл. Қазақ бар, балғар қауымы бар. Жұмаға Аллаға шүкір жиналады. Мешітіміз тола. Ал бес уақыт намазға келетін жастары өте көп. Мешітімізде күнделікті дәрістер жүреді. Құптан намазының алдында фиқ сабағынан дәрістеріміз өтеді. Құран сабағынан, тәджвид сабағынан, ақида сабағынан дәрістер өтеміз күнделікті. Түрлі тақырыптарда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мүбәрәк хадистерін оқудамыз. Ғалымдардың даналарының бір ғибратты сөздерін оқып, сондай бір уағыз насихат жүргіземіз осы мешітімізде, Аллаға шүкір. Мешіт имамы. Орынбет мешітінің имамдары көп ауыспаған. Бұдан бұрын мұнда екі имам ғана қызмет еткен. Ал мешіттің қазіргі бас имамы Арман Рахманбердіұлы деген жас жігіт. Көп жасағаннан сұрама, көпті көргеннен сұра демекші. Арман имамның оқығаны мен көңілге тоқығаны көп. Қазіргі таңда мешітті ұстап отырған оның өзі және бір көмекшісі ғана. Мына мешітімізде өзі екі қызметкер. Біріншісі өзім, осында бір бас имам қызметкерімін. Одан кейін бір көмекшім бар. Осы екі қызметкер мешіттің ахуалын, мешіттің қызметін, сосын осы жамағатымыз бар, олардың көмегімен мешітіміздің тазалығы болсын, мешітіміздің басқалайда бір жұмыстары болсын, сол нәрсені атқарудамыз. Біз түсірілімге жұма күні бардық. Хұтпа уағызының тақырыбы отбасы жайында екен. Арабша тілге жетік Арман бүкіл уағызын кітаптан, яғни түпнұсқадан оқып, оның қазақша мағынасын жиналған жұртқа аударып беріп отырды. Енді осы имамдардың барлығы да сауатты. Бұрын Мұрат
деген имам болды, Мұрат Қажы Мұрат болды. Қазіргі жас жігіттер де имам болып жұмыс істеп жатыр. Жастар жағы сауатты ғой. Дін жолында сауатты жақсы. Басқа айтар кемшілік жоқ. Олардың атқарып жатқан ісіне, бізге жасап жатқан жаңағы насихатына ризамыз. Енді намаз жүргізгенде несі білімі жақсы. Балаларды уақытып жатыр. Басқа да кешке жиындар болып, не болып, уағыз айтады. Неден жұмадан басқа жай уақыттарда. Мына ішінде әне тақта тұр, сабақ оқытады жас балаларға. Жас балалар болғанда мына жамағатқа оқытады, жас балаларды каникул кезінде оқытады. Тазалық иманнан. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жәннаттың кілті намаз, ал намаздың кілті дәрет деп айтқаны белгілі. Яғни, дініміз тазалық үстіне құрылған. Орынбет мешітінде де тазалық мәселесі ерекше жолға қойылған. Намазға дайындалам деген кісіге ыңғайлы тахарат бөлмесі жасалып, суық су және ыстық сумен жабдықталған. Ал ауладағы жұмыстарға келер болсақ, негізінен қар күреу және талдар мен шыршалардың күтімі аясында жүріп жатыр екен. Сауат ашу. Мешітте ілім үйренем деуші кісілерге де ыңғайлы жағдай жасалған. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасымен мақұлданған сан түрлі кітапшалар сөрелерде самсып тұр. Орынбет мешітінің атқарып отырған қызметтерінің тағы бірі жас жеткіншектерді иман жолына тарту. Бұл мақсатта жасалып жатқан жұмыстар да орасан. Түс мезгілінде, кешке және шам мен құптан намаздарының аралығында ауыл жастары лек-легімен келіп, арман ұстаздан сабақ алады екен. Өзім осы ауылдың мектебі Ора Жандосов атындағы орта мектепте оқимын. Әр жұма сайын осы жерге келіп жамағатпен бірге жұма намазын оқып тұрамыз. Егер одан әрі қол тиіп жатса, арман ұстаздан келіп дәріс алып тұрамыз. Бізде көптеген адамдар осы мешітке келіп намазын оқиды, Аллаға құлшылығын жасайды және Алладан кешірім сұрайды. Осы күнге істеген күнәлері үшін, барлығы үшін. Енді бұл мешіт тек қана Алладан кешірім сұрайтын және Құран оқитын және дұға оқитын жер ғана емес. Бұл жерде адамдар дәріс алады. Яғни арабша хат таниды. Кезінде ғұламаларымыз да келіп алғаш мешіттерде мысалы арабша хат таныған болатын. Ең алғаш мысалы әкеден басталады ғой оның бәрі. Әкеміз осы мешітке әкелген болатын. Және ол әкенің балаға деген хақысы, ол баласына Құран үйрету болады. Сол әкеміздің арқасында мешітті көрдік, Құранды таныдық. Және Алла бар екен деген сенім қалыптастырдық. Алғаш өзім үйренген сүрем ол Фатиха сүресі болатын. Қала маңында орналасқан тамаша ауылды таң сәріде әуелеген азан үнімен оятатын сәулетті мешіттің тыныс тіршілігі міне осындай. Алыстан көз тартатын жасыл күмбездің астында күмбірлеп Құран оқып отыратын жас ұрпағымыз болса, ел болашағына алаңдаудың жөні жоқ. Халықты иман жолына шақыратын парасатты имамы, ауланы тазалап тер төгіп жүрген жанашыр жандары және өзара тату көп ұлтты жамағаты бар мінәжат орны қашанда халықтың қажетіне жарай берсін деген тілек айтамыз.